Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айташов. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Еңбек инспекциясының Жезқазған бөлімінің бастығы Әуезовке қатысты сыбайлас жемқорлық бойынша 10 қылмыстық іс қозғалды. Пара ретінде жалпы сомасы 1 миллион 250 мың теңгені ақша қаражатына алған. Қарағандыда өз сүйіктісін бауыздап тастаған Теміртау қаласының тұрғынына 11 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Қарағанды облысы әкімі Бауыржан Әбдішев Пакистан Ислам Республикасының төтенше және өкілетті елшісі Али Шукратпен кездесті. Я надеюсь, господин посол, что наша встреча и знакомство это будет способствовать той дальнейшей нашей динамичной сотрудничеству. Еңбек инспекциясының Жезқазған бөлімінің бастығы Әуезовке қатысты сыбайлас жемқорлық бойынша 10 қылмыстық іс қозғалды. Естеріңізге сала кетсек, өткен жылдың 1990-да Сәлімжан Әуезов пара ретінде жалпы сомасы 1 миллион 250 мың теңгені ақша қаражатын алған болатын. Әуезов кеншінің біреуін жұмыстан шығарма мәселесін шешу үшін 290 мың теңге ақша бопсалаған еді. Ол жеке мекеменің директорынан қауіпсіздік және еңбекті қорғау мәселелері бойынша жұмысшыларды оқыту туралы сертификат беру және хаттамаға қол қою үшін 150 мың теңге сұраған көрінеді. Қарағанды облысы бойынша қаржы полициясының жедел іздестіру шаралары барысында Сәлімжан Әуезовтың 2000 ақш доллары көлемінде пара алу фактісі анықталды. Ал биылғы жылдың 23 қаңтарында аталған тұлғаға қатысты пара алу фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қазан бөлімінің бастығы Әуезовке қатысты сыбайлас жемқорлық бойынша 10 қылмыстық іс қозғалды. Әуезов пара ретінде жалпы сомасы 1 миллион 250 мың теңгені ақша қаражатына алған. Қарағандыда өз сүйіктісін бауыздап тастаған Теміртау қаласының тұрғынына 11 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Адам жаны түршігерлік оқиға былтырғы жылдың қараша айында болған. 32 жастағы азамат бөлшектенген әйел денесінің қалдықтары салынған үш қапшықты өз пәтерінде бір апта бойы сақтапты. Күдікті ретінде қолға түскен Виктор Павлов тәртіп сақшыларға ол күні өзінен 20 жас үлкен әйелімен жанжалдасып, бетін жуып тұрған кезде ғашығының кеңірдегін осып жібергенін айтып берген. Кейіннен денені мүшелеп, үш қапқа бөліп салған. Сотталған Виктор Павлов полиция қызметкерлердің көзіне жертөлеге ауа кіретін тесікті шұқылап жүрген жерінде түсіпті. Анықталғандай, ол жерге күдікті газетке оралған адамның қолын тықпақшы болған. Тергеу барысында теміртаулық азамат Наташа есімді қаңғыбас әйелмен жарты жылдай бірге тұрғанын мәлімдепті. Сонымен бірге жасаған әрекетіне айыпталушы өкінішпен қарайтынын жеткізген. Ал қылмыскерге тағайындалған психиатриялық сараптаманың қорытындысы ақыл есі түзу мінезінде ешқандай ауытқушылықтың жоқтығын көрсетіпті. Ал сот қызметкерлері шығарған үкім заң күшіне енбей сұхбат бермейміз дегенді білдірді. Соңғы күндері еліміздің қаржы және банк салаларында көптеген өзгерістер байқалды. Кеше белгісіз біреу екінші деңгейдегі банктардың құлдырауға ұшыраған мәлімдеп, осылайша салымшыларды әбігерге салған болатын. Осы орайда Қазақстан Республикасының ұлттық банк басшысы Қайрат Келімбетов хат жолдап, бұл хабардың жалған екенін жеткізді. Қаржы институттарында қаражатының жеткілікті екенін де тілге тиек етті ол. Тіпті керек болса, ұлттық банк екінші деңгейдегі банктерге қол ұшын беруге дайын деді Келімбетов мырза. Ал қарағандылық салымшылар арасында ешқандай шу шықпаған, дегенмен кейбір азаматтар шетелдік валюталарға сұраныстарын арттырып жатқан көрінеді. Я бы хотел обратиться нашим гражданам. Мен азаматтардан, облыс тұрғындарынан, сонымен қатар қазіргі банк тұтынушыларынан осындай қаттарға көңіл аудармауларын сұраймын. Тыныштық сақтауларыңызды өтінеміз. Біз кешеден бері екінші деңгейдегі Альянс, Каспи, Центр кредит банктерінің өкілдерімен кездестік. Ешқандай өзгерістің жоқ екеніне көз жеткіздік. Сақтансаң, мұз сүңгіден сақтан. Күн сәл жылынып қуанса, қылышын сүйреткен қыз сүңгісін әр ғимараттың шатырына іліп кетеді. Көктемгі сүңгіден зардап шегетіндер аз емес, сондықтан да оның алдын алу мақсатында Қарағанды облысының төтенше жағдайлар қызметкерлері халықта сақтыққа шақыруда. Әр нысанның төбесінен өткір мұз құласа, адам түгел темірден жаратылған көліктерге де өз қатерін тигізбей қоймайды. Әсіресе үйлердің жанынан, көшедегі түрлі ғимараттың қасынан өткенде абай болу керек. Бұған қоса төбеге жиналып қалған қалың қар да жаяу жүргіншілерге қатерлі жағдай туғызары сөзсіз. Өкініштісі сол, қауіпті облыста адамдардың көбі бірдей аңғара бермейді. Көбінесе мынау жеке ғимараттардың иелері, сондай-ақ мынау
ғимараттарға еуіп отқан қожалықтар көбінесе жаңа мұз сүңгілерін тазаламағандықтан адамдардың зардап шегуі болып тұрады. 2014 жылы ондай оқиға қуанышқа орай тіркелген жоқ. Бірақ сонда да біз ескертіміз келетін көктем айларында мұз сүңгілерінен тұрғындар абай болса екен деп сұраймыз. Құрметті көрермендер, алда жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Кириллық Долина Нанди шайының дәмін татып, рахатқа бөленіңіз. Долина Нанди. Тамаша таңдау сіздің еркіңізде. Қарағанды облысы әкімі Бауыржан Абдышев, Пакистан Ислам Республикасының төтенше және өкілетті елшісі Али Шукратпен кездесті. Аймақ басшысы облысымыздың өнеркәсіп өндірісінің орталығы екенін айтып, тарихымен барлық жетістіктермен таныстырды. Тақырыпты облыстық әкімшілікте болған тілші баяндасын. 2013 жылы облысымыздың жалпы ішкі сауда айналымы 9,7 миллиард долларды құраған. Оның ішінде Қарағанды облысы мен Пакистан арасында сауда айналымы 2,8 миллиард ақш доллары болған. Бұл өндірістік сала бойынша. Екі ел арасында әлі де ғылыми техникалық және мәдениет салалары арқылы экономикамызды дамытуға әбден мүмкіндігі де бар көрінеді. Мысалы, Кеншілер шаһарында 5 мемлекеттік жоғары оқу орны болса, оның бірі медициналық академиясы. Соңғы 10 жылда білікті мамандар Пакистан елі студентке білім нәрін сусындатып келеді. Елбасы саясатының арқасында аймағымыздың өнеркәсіп орталықтары әлемнің 40 еліне отандық өнімдерін экспорттайды. Пәкістаннан картоп тасыған кездерімізде болған, енді трикотаж, жүн және тоқыма киімдерін тасымалдағымыз келеді деп, облысымызды мақтанышпен таныстырып, алдағы жылдары серіктестікке дайын екенін атап өтті аймақ басшысы Бауыржан Әбдішев. Я надеюсь, господин посол, что Пәкістан елінің барлық мемлекеттермен келісім шартпен жұмыс істеуге ынтасы барын білемін. Сондықтан да мен сізді экономика мен ғылыми техникалық базамызды дамыту мақсатында бірлесіп жұмыс істеуге шақырамын. Қаламызда Пәкістан Ислам Республикасының 10 жыл көлемінде ұлттық банкі жұмыс істеп жатқаны белгілі. Талай кәсіпкерлердің бизнесін дөңгелетуге септігін тигізіп келеді. Пәкістан Қазақстанның сыртқы саяси бастамаларына үнемі қолдау көрсетіп келе жатқан бірден бір мемлекет. Елдеріміз арасында ауыл шаруашылығы мен аграрлық өнімдерді өңдеу саласында екі жақты жобалар да бар. Қазақстан ірі астық өндіруші ретінде өнімін Пәкістанға жеткізе алады. Жоғары экономикалық әлеуетке ие және геосаяси жағынан тиімді орналасқан Пәкістан Қазақстанның перспективалық сауда-экономикалық серіктестігі болып саналады. Мен осыдан бұрын Астанада болғанмын. Қарағандыға алғаш келіп отырмын. Маған сіздің қаланың тазалық қатты ұнады. Әлі де келіп серіктестігімізді нығайтамыз деп ойлаймын. Студенттерімізге сапалы білім беріп отырғандарыңызға алғысым шексіз. Кездесу соңында аймақ басшысы Бауыржан Әбдішев облысымызға келген қонаққа шексіз алғысын білдіріп, Кеншілер қаласының символы саналатын мүсінді естелік ретінде сыйға тартты. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Облыстық кәсіпкерлер палатасының басшылығы Шахтинск қаласында кәсіпкерлермен кездесіп, өзекті мәселелерін талқылады. Мемлекеттің қаулысы бойынша бүгінгі таңда барлық жекеменшік кәсіпорындар палатаға тіркелу тиіс. Шара барысында қалалық кәсіпкерлер палатасының филиалын ресми түрде ашып, директорын тағайындады. Қазіргі таңда облыста кәсіпкерлер палатасының 14 филиал жұмыс істеуде. Үстіміздегі жылы филиалдардың саны 18-ге жетпек. Палата бөлімшесі Шахтинск қаласында алғаш рет ашылды. Үкімет те кәсіпкерлерді қолдап, атқарушы биліктің көмектесуін қатаң тапсырған. Кәсіпкерлердің жаңа ұйымы да сол мақсатта құрылып, елімізде бизнесті дамытуға атсалысуда. Қазірде палата кезет деген сайт жұмыс істеп тұр. Сіздер онлайн режимінде барлық шешімін таппаған сұрақтарыңызды сонда жібере аласыздар. Сайттағы картада көрсетілген сіздердің қандай істі қалай істейтіндеріңіз, қай саланың маманы жауап екендігі, тікелей сұрақтарыңыз болса, өзіме хабарласыңыздар. Жергілікті мәселе болса да, республикалық көлемде болса да оңтайлы жолын табуға тырысамыз.
Шахтинскіде 1000-нан аса жекеменшік мекеме тіркелген, 589 миллион теңгеге 6 жоба субсидияланған, бизнестік 4 жобаға грант бөлінген, кәсібін жаңадан бастағандарға 3 миллион теңге грант берілет. Жалпы кәсіпкерлікті өркендетуге 750 миллион теңге субсидия қарастырылды. Банктер 14%-мен несие берсе, мемлекет 10%-ын субсидиялайды. Ал кәсіпорындар құрал жабдығын жаңартатын болса, 30%-ын үкімет төлейді. Сала мамандарының басы қосылған жиында кент кәсіпкерлері қордаланған мәселелерді де тілге тиек етті. Скажите, вот это тоже, да, как бы малый и средний бизнес, да, банки второго, я так понимаю. Это крупный бизнес. Не, ну тем не менее, да, пускай даже, но тем не менее это бизнес, да. Вот вы работаете с монополистами, говорите, да, это тоже крупный бизнес. Да. Банк тоже крупный бизнес. Да. Вот скажем, где ваша вот реальная вот, действенность, да, вот, в отношении вот, именно реализации вот этого программы по индустриализации нашего региона, по созданию новых рабочих мест и проблем километра. В частности, что касается земли. Когда-то эту землю купили они, мы не заплатили, теперь есть судебное решение, за которое надо его реализовать. То есть замкнутый круг, который не решается. У нас голод. Голод на рабочие руки, да? У нас голод на специалистов. Вот. И вы давали свои поручения, значит, по поводу того, чтобы мы собрали все свои потребности. Мы их собрали раз, сожрали два, собрали пять, 25, наверное, кто-то собрал. Вот. Ну и на этом все дело закончилось. Елбасы да шағын және орта бизнес еліміздің тіреге екендігін атап өткен. Атқарушы органдарға да тексерістерді азайтып, қағаз басылықтан арылып, кәсіпкерлерді қолдауды баса ескертуде. Қала әкімі Александр Авлигулиннің айтуынша, жұмыс жүргізген соң қиындық болмай тұрмайды. Оның бәрін ақылдас отырып шешу қажет. Нам нужно заботиться о том, чтобы... Бізге адал және таза бизнесмен айналысатын кәсіпкерлер қажет. Мемлекеттің саясатына қарсы келмесе, елімізді, қаламызды дамытуға үлес қосса, қуана қолдаймыз. Міне кәсіпкерлер палатасы құрылып жатыр. Енді барлық түйінді түйткілді бірлесе отырып шешеміз деп ойлаймын. Шахтинскі моноқалалардың ішіне кіреді. Үкіметтің моноқалалар дамыту бағдарламасы да бар. Сондықтан шағын және орта бизнесті дамыту бұл қалада тиімді болмақ. Көкіман Әлхамин кезінде құлап жатқан ғимаратты алып, қонағы мейрамхана автотұрақ ашқан. Енді халықтың сұранысына және заман талабына сай кәсіпкерлік палатаның қолдауымен автожөндеу орталығын ашпақ. Енді қазіргі заманның талабына қарсы мына бір мекемемді автосервис жасайын деп ойлап едім. Осыған ешқандай мүмкіндік жоқ. Бұл қазақ мемлекетінің үкіметінің ақшасы таусылып қалғандай болып жүргенде осы палаталар кәсіпкерлер палатасы ашылып осыған барып осы жігіттер көмектесті. Кәсіпкерлер палатасы жаңадан құрылғанымен қызметкерлері бұл саланың желігін шағып майын ішкен білікті заңгер экономистерден құралған. Енді барлық жекеменшік мекемелер мен монополистерді осы сала қызметкерлері қадағаламақ. Халықтың әлеуметтік жағдайы экономикаға байланысты. Заң аясында жұмыс істеп бизнесті өркендетсек еліміздің дамуына да үлес қосамыз дейді палата директоры. Жаңабек Нарыф, Қайрат Рашид, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Қаламыздағы мектепке дейінгі Гүлнұр балабақшасының ұстаз мұғалімдері өзіндік жұмыс тәжірибелерімен алмасты. Онда қалалық білім бөлімінің қолдауымен Кеншілер астанасының 80 жылдығына орай кеш ұйымдастырылды. Толығырақ келесі материалда. Гүлнұр балабақшасының қызметкерлері өткізілген шарада келесі жылғы 60 жылдық мерейтойын тойлайтын атап өтті. Бұл жердің тәрбиешілері бүлдіршіндерді жазу мен оқуға үйретіп қана қоймай, олардың шығармашылығын таларын арттырады. Бүгінгі кездесу барысында саз мұғалімдері мен тәрбиешілері мектепке дейінгі жастағы балаларды даярлаудың әдістемелік жұмыстары жайлы айтты. Тәжірибе жұмыстарды да көрсетті. Балабақша жетекшісі осындай шараларға кішкентай бүлдіршіндер қызығушылықпен қарайтынын жеткізді. И сегодня мы встречаем в нашем детском саду музыкальных руководителей мини-центров. Как отмечено в стратегии «Казахстан-2050», мы должны воспитывать в наших детях новый казахстанский патриотизм. Педагоги нашего детского сада разработали программу «Біздің әлем», где мы хотим сформировать у детей фундамент нравственно-патриотического воспитания. Салтанатты жиын Кеншілер астанасының 80 жылдығына да арналды. Бұл жерде жетекшілер мен тәрбие алушылар сүйікті қаламыз жайында ән айтып өлеңдер оқыды. Оқытушылар елбасымыздың кезекті жолдауына да тоқталып өтті. Халық көшбасшысының келешек ұрпақ тәрбиесіне үлкен көңіл бөлетіні баршамызға мәлім. Еліміздің жарқын болашағы жастар екені де анық. Я считаю, что их надо почаще делать, конечно, но по мере возможности у нас не хватает времени. В году много очень других мероприятий, но мы рады этому хотя бы один раз в год проводить. Желаем, чтобы все вот приходящие что для себя пополняли, делились опытом, потому что где-то есть литература, где-то ее нету. У одного она
залежался, у кого-то еще ее нету. Поэтому здесь стараемся делиться. Осындай іс-шараларды өткізу балалардың дамуына маңызды рөл атқаратын ата-аналарды арастайды. Как ребенок готовится, как он старается не подвести своих воспитателей, это о многом говорит. Ихнее старание, также старания музыкального преподавателя не проходят зря, как бы. Только положительные эмоции, что у меня, что у моего ребенка. Балалар біздің болашағымыз. Балабақшаның кішкентай тәрбиеленушілері өмір сүруге үйреніп, алғаш мүмкіндіктеріне қол жеткізіп, жақсы білім алуға бет бұрады. Олардың барлық өмірі осыдан басталады. Мақсат Бисенаев, Ғабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл Қазақтелеком акционерлік қоғамына 20 жыл толады. Айтулы мерей күнінің қарсаңында компания қызметкерлері халық арасында әртүрлі акцияларды ұйымдастырып, жүлдегерлерін таңдап отыруды дәстүріне айналдырған. Кезекті жарысын олар мектеп оқушыларына арнаған болатын. Интернет, ID.net бағдарламасы жайында шығарма жазып, үйіне сол желіні тегін орнатуға мүмкіндік алғандары да бар. Өткен жылдан бері мектеп оқушылары арасында телекоммуникация саласына шығарма жазып тапсырған оқушы саны 38, яғни 8-ші және 9-ші сыныптан 28, 10-ші 11-ші сыныптар арасында 11 жұмыс қаралған. Әр бала айдинеттің қызметін жетік танып, өз мазмұндамасында толықтай түсіндіруі тиіс. Бақытгүл Камзина қаламыздағы нөмірі 23-ші орта мектептің 11-ші сынып оқушысы. Айтуынша, бұл интернет желісінен жоқ нәрсенің бәрін іздеп, елімізде технологияның жоғары деңгейінде екенін байқаған. Оның шығармасына жоғары баға берген телекоммуникация қызметкерлері сертификат табыстады. Онымен қоса Қазақтелеком акционерлік қоғамы кез келген қызметін тегін орнатып берген көрінеді. Технология күннен күнге дамып келе жатыр. ID.net дегеніміз ол жоғарғы жылдамдықтағы Қазақтелеком ұсынған интернет. Қазақтелекомға болашақта үлкен жеңістер тілеймін. Технологияның дамыған заманында интернет желісі өте қажетті дүние екіні сөзсіз. Оқушылар кітапты парақтамай, сағат сайын компьютердің алдында отыруды әдетке айналдырды. Білімін де жетілдіріп жатқандары бар. Брендке айналған ID.net желісіне шығарма жазып жеңімпаз атанғандарға Қазақтелеком акционерлік қоғамы тіпті планшеттер сыйлады. Бұл 20 жылдық мерейтойы қарсаңда өткізіп жатқан іс-шаралардың бірі ғана. Мұнымен тоқтамайтынын олар баса айтты. Данный конкурс направлен на развитие знаний, необходимых в нашем современном обществе, которые позволят уверенно вступить в Казахстан в новый путь и обеспечить выполнение стратегии 2050, которую нам обозначил глава государства. Я думаю, что наши победители, да и вообще все школьники проявили креативность, но эти работы надо изучать, смотреть, мы даже, возможно, их опубликуем. Қатысушылардың әрқайсысы еленбей қалмады. Олардың әрбіріне ID.net интернет желісін тегін орнатуға арналған сертификаттар табысталды. Гүлназия Мирханқызы, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал жаңалықтардан соң бірінші Қарағанды телеарнасының эфирінен бағыт бағдарламасын тамашалаңыздар. Қаламыздың тұрғын үй қатынастар бөлімінің басшысы Дәурен Әбішев қолжетімді баспана мемлекеттік бағдарламасына қатысты барлық қажетті ақпараттармен бөліседі. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Galaxy Group компаниясы Қазақстан Республикасында 18 жылдан бері есік терезелерге арналған пластик және алюминді профильдерді өндірушілердің негізін қалаушы болып саналады. Және сіздердің назарларыңызға Қазақстан Алюгал фирмасының эксклюзивті өнімін ұсынамыз. Алюгал жоғары сапалы алуан түрлі алюминий профильдерін өндіреді. Кез келген қиындықтар тапсырыстарды қабылдайды. Самалдықтар, есіктер, терезелер, кеңсе ара қабырғалары және кіретін топты. Алюгал алюминий профильдері бұл заманауи, төзімді, абыройлы болып келеді. Кез келген түсті таңдап береміз. Оңай жиналып, қолданылуы еш қиындықсыз. Үйткен Алюгал фирмасының өнімдері біздің ауырайымызға бейімделген. Алюминий профильдері. Бұл Алюгал. Ардақты ағайын, бүгінгі айтарымыз осы. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42 06 49 телефонына қоңырау шалдырып тұрыңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздесейік.